президент қасым жомарт тоқаев энергетика министрі мағзұм мырзағалиевті қабылдады кездесу барысында мемлекет басшысы еліміздегі жанар жағармай қорының бірден азайып кетуіне жол бермеуін тапсырып ішкі нарықта тапшылық тудырған ведомстволардың жұмысын сынға алды энергетика министрі президентке тапшылықтың орын толтыру үшін қабылданған шұғыл шаралар туралы баяндап берді ресейден 150 мүмін тонна дизель отыны импортталған атырау мұнай өңдеу зауытындағы жөндеу жұмыстары 2022 жылға шегерілген мағзұм мырзағалиевтің сөзінше қазір жағдай тұрақталып келеді